Виртуализация және бұлттық технологиялар пәні бойынша дәріс оқушы, компьютерлік үлгілеу және ақпараттық технологиялар кафедрасының аға оқытушысы, информатика магистрі Жунусова Гүлнұр Ташкеновна. Дәрістің тақырыбы бұлттық технологиялар қызметтері. Біз бүгінгі дәрісімізде бұлттық есептеу сервистері ұсынатын қызметтерді, бұлттық технологияларды қолдану аясын, олардың артықшылықтары мен кемшіліктерін қарастырамыз. Бұлттық технологиялар дегеніміз аппараттық жабдықтарды, лицензиялық бағдарламалық жабдықтамаларды, байланыс каналдарын, сондай-ақ тұтынушыларды техникалық қолдауды өзіне біріктіретін ақпаратты сақтау және өңдеу үшін қолайлы орта. Бұлттарда жұмыс орындардың шығындарын төмендету мен жұмыстарының тиімділігін арттыруға бағытталған. Бұлттық технологиялардың ерекшелігі аппараттық платформа мен географиялық аймаққа байланысты болу емес, ауқымдылық мүмкіндігі болып табылады. Клиент планетаның кез келген нүктесінен және интернетке қолжетімділігі бар кез келген жабдық арқылы бұлттық сервистермен жұмыс істей алады. Сонымен қатар, кәсіпорынның өзгеруші бизнес міндеттері мен нарық қажеттіліктеріне жедел жауап қайыра алады. Бүгін қолданыстағы және бүкіл әлем бойынша пайдаланушыларға өз қызметтерін ұсынатын бұлттық технологиялар қызметін қарастырайық. Бұлттық қызметтердің негізгі жұмыс істеу принципі алдымен оған тіркелу керек. Dropbox танымал ұлттық қызмет түрі, дискілік кеңістік көлемі тегін тек 2 гигабайт. Қосымша ақы үшін ресурстарды көп қажет ететін трафиктік жоспарларға көшу мүмкіндігі бар. Бұл қызметтің артықшылығы өте ыңғайлы, клиент дербес компьютер немесе смартфонға орнатылған Dropbox. Кемшіліктері: ағылшын интерфейсі, файлдарды серверге жүктеу жылдамдығының төмендігі, аз мөлшердегі тегін гигабайт. Келесі бұлттық қызмет түрі Windows Live SkyDrive-тан тегін файлдарды сақтау қоймасы. Бұл қызметтің артықшылығы компьютердің оперативті жадысын аз тұтынады. Сіз кез келген форматтағы файлдарды сақтай аласыз. Бірақ кейбіреулері қосымша артықшылықтар алады. Сонымен, егер бұл офис құжаттары болса, онда біріктірілген SkyDrive Office Web Apps'те тікелей браузерде пішімдеуге болады. Ал компьютерге Office 2010 орнатылған болса, құжаттарды SkyDrive'да сақтауға және ашуға мүмкіндік береді. Фотосуреттер мен бейнелер каталогтар бойынша құрылымдалады. Браузерде слайд-шоу түрінде көрсетіледі. Әртүрлі санаттағы пайдаланушылар үшін файлдарға қол жеткізуді шектеуге болады. Майнус сервисі. Майнус бұл файлдарға ортақ қатынауды қамтамасыз ететін қарапайым платформа. Қызмет пайдаланушыларға фотосуреттер, құжаттар, музыка, бейнелер және басқаларды жүктеуге, жариялауға және ашуға мүмкіндік береді. Тіркелу мүлдем тегін. Есептік жазбаны жасау. Бірінші 10 гига бос орнын алыңыз. Екіншіден, файлдарды 2 гигабайтқа дейін жүктеуге болады. Үшінші, файлдарды шексіз жүктеп және беруге болады. Төртінші, достардың не жариялатынын көру үшін қадағалап отыруға болады. Бесінші, файлдар мен қапшықтарды басқару үшін панельді пайдалануға болады. Келесі бұлттық сервис қызметі Voila файлдық тегін сақтау қоймасы. Стандартты синхрондау және файлдарды дезерттік көшіру функцияларынан басқа сирек және маңызды қасиеттерінің бірі шифрлау, деректерді берудің лайықты жылдамдығы және өте жақсы функционалдылық. Windows ғана емес, Mac, Linux, Android және iPhone'ды да қолдайды. Қосымша деректер көлемі бағасының төмендігі. Кемшіліктері ішінде аз көлемді атап айтуға болады. Тек 1 гигабайт қана беріледі. Келесі бұлттық сервис
қызметі Яндекс Диск тегін файлдарды сақтау қоймасы. Авторизациядан кейін бұлтты 3-тен 10 гигабайтқа дейін ұлғайту үшін 3 қарапайым қадам жасау керексіз. Біріншісі, Яндекс Диск клиентін орнату, екінші, серверге бірнеше файлды жүктеу, үшінші, әлеуметтік желілер арқылы достарыңызға диск туралы айтып, Яндекске шақырылған әрбір адам үшін 0,5 гигабайт бос орын беріледі. Бұлтты қызметтердің ең көрнекі мысалдарының бірі бұл Google Apps өнімі. Бұл қызмет идеясы құралдар заманауи кеңсе қызметтеріне ыңғайлы болуы керек. Құжаттар әлемнің кез келген жерінен қорғалуы және қолжетімді болуы керек. Функционалды түрде 6 қосымшаның жиынтығынан тұрады: Google Sites, Google Docs, Google Talk, күнтізбе, бейне және Gmail. Google Art Project интерактивті түрде ұсынылған әлемнің танымал мұражайлары. Google Calendar онлайн күнтізбе, Google Docs онлайн кеңсе, Gmail тегін электрондық почта, Google Knoll Wiki энциклопедиясы, Google карталары, карталар жиынтығы, Google Sites Wiki технологиясын қолданатын тегін хостинг, Google Translate аудармашы, YouTube видео хостингі, Google App Education Edition. Бұл бұлт негізіндегі веб қосымшалар қызметтері бар. Google қызметтері, құжаттар. Google құжаттарын пайдаланудан бастап үшін Google аккаунтына кіру керек. Google құжаттары бұл веб тегін қызметтер жиынтығы. Бұл қызмет түрі Googleда құрылған файлдармен алмасу, бірлесе жұмыс жасау үшін арналған. DocMe құжаттарды сақтау, жариялау және оқу қызметі. DocMe жариялауға, сақтауға және интернетке арналған тегін интернет-сервис. DocMe әртүрлі форматтағы құжаттарды оқи, сақтап және жариялай аласыз. DocMe қызметінің негізгі мүмкіндіктері: бірінші, құжаттардың 100-ден астам түрін жариялауға болады. Екінші, басқа пайдаланушылар үшін сіздің құжаттарыңызды таба алады. Үшінші, веб құжаттарды сайттар мен блогтарға орналастырады. Төртінші, құжаттарды тікелей браузерден басып шығаруға болады. Бесінші, мобильді құрылғылардан құжаттарды оқуға болады. Алтыншы, достарыңызбен кітаптар мен құжаттармен бөлісе алуға болады. Жетінші, қызметтің қарапайымдылығы мен ыңғайлығын ләззат аласыз. Сегізінші, PowerPoint презентациялар жасап, оларды корпоратив сайтқа орналастыруға болады. Және соңғысы, біз шексіз құнды және пайдалы мөлшерде құжаттарды сақтай аламыз. Prezicom қызметі. Prezicom бұл презентацияларды онлайн жасау қызметі. Қосылуы Facebook арқылы жүзеге асырылады. Онлайн сервис сайты Prezicom 3 бетбелгіден тұрады. Бірінші бетбелгі сіздің презентация жасауды бастау мүмкіндігі немесе бұрын жасалғандарды көруге болады, редакциялауға немесе жоюға болады. Prezis бұл бөлімде сіз жасаған барлық презентациялар сақталады. Кез келген уақытта оларды өңдеуге немесе мүлдем жоюға болады. Қызмет арқылы сіз дайын слайдтарды импорттай аласыз. Learn бетбелгі оқыту, қалай тіркелу, онлайн презентация құруды бастау, барлығы ағылшын тіліндегі бейнеде біртіндеп көрсетіледі. Бұл бөлімде тақырып бойынша шағын оқыту бейнелері бар. Prezi қалай жасауға болады, PowerPoint презентациясын Preziге қалай импорттауға болады, презентацияны қалай бөлісуге болады. Бірақ бір кемшілігі бұл видеолекциялар бәрі ағылшын тілінде. Explorer бетбелгісі. Әртүрлі фирмалар мен компаниялардан дайын презентациялардың мысалдары бар. Sumo Paint қызметі. Тегін онлайн Sumo Paint қосымшасы әртүрлі қазіргі заманғы интерфейсі, қуатты және қымбат графикалық пакеттерден кем түспейтін қарапайым бағдарлама сияқты әрекет етеді. Векторлық фигуралар редакторы, дайын шөткалар жиынтығы, көптеген растрлық эффектілер, қабаттармен жұмыс жасауға болады. Жұмыстарды талқылау үшін түсініктемелер механизмі қарастырылған. Nova Wiki ашық білім беру қызметі. Wiki технологиясы білім алу үшін өте ыңғайлы. Қарапайым Wiki белгілеу тілін үйреніп алып, оқу материалдарын ашық түрде орналастыруға болады.
әртүрлі мәселелер бойынша талқылауды ұйымдастыру, студенттерді интернет-ресурстарды әзірлеу бойынша өзіндік жұмыстарға тартуға болады. Электрондық материалдарды құруды, оларды интернетте орналастыруды және талқылауды көздейтін жобаларды әзірлеуге болады. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.